Исатай ауданында мерейлі отбасы ұлттық конкурсының аудандық кезеңі қорытындыланды. 16 адамнан құрылған арнайы комиссия байқау жеңімпазын анықтау үшін сәуір айында жұмыс атқарды. Аудан әкімі жанындағы отбасы гендерлік саясат мәселелері жөніндегі комиссияның мүшелері байқаудың шартына сәйкес 7 ауылдық округте болып 12 жанұяны мерейлі отбасы деп анықтап, аудандық байқауға 7 отбасына жолдама берілді. Облыстық кезеңге 4 отбасының құжаттары ұсынылды. Олар Әнуарбек Зайдуллин, Қайралы Жүкеевтің шаңырағы. Мерейлі отбасы ұлттық конкурсының аудандық деңгейіне қатынасқан отбасыларды марапаттау сәті болып өтті. Бұл ұлттық конкурсының негізгі мақсаты ауданымызда берекелі, өнегелі, үлгілі ұрпақтар сабақтастығы қалыптасқан өзіндік дәстүрі бар отбасыларды анықтау, олардың қалың жұртшылыққа таныстыру, отбасы құндылықтарын дәріптеу болып табылады.